Хабарымызды тікелей эфирде жалғастырамыз. Эфирде Мақпал Асубайқызы, армысыздар. Қостанайға жұмыс сапарымен барған мемлекет басшысы Әулиекөл ауданындағы отқа оранған аймақты әуеден барлап шықты. Сосын жедел штабқа барып мемлекеттік орган басшыларының ақпарын тыңдады. Кейін баспанасы отқа оранып эвакуациялық орталыққа орналасқан тұрғындармен кездесіп қайғысына ортақтасты. Мемлекет тарапынан жан-жақты көмек көрсетілетінін жеткізді. Көп ұзамай жаңа тұрғын үй салу жұмыстары басталады. Қыс түскенше пайдалануға береміз. Тікелей өз бақылауымда аламын деді президент. Сондай-ақ зардап шеккендерге жәрдем беруге келген еріктілермен жүздесті. Қиын жағдайға тап болғандарға көмек қолын созып, барымен бөлісіп жатқан жұртқа алғысын айтты. Қостанай облысында алапат өрт болып жатыр. Бұл жағдай тұрғындардың өмірі мен денсаулығына және елді мекендерге қауіп төндіреді. Өңірдің экономикасы мен табиғатына зор шығын келіп отыр. Өрт 4 ауданның аумағына жайылды. Тағы 5 облыста Ақтөбе, Түркістан, Қарағанды, Шығыс Қазақстан, Ақмола өрт ошақтары пайда болып жатыр. Күннің ыстық болып, желдің күшеюі өртті одан әрі өршітті. Мәселенің аса күрделі екені түсінікті. Сондықтан үкімет пен президент әкімшілігіне тиісті тапсырмаларды бердім. Өртті тоқтату үшін қажетті шаралар қабылданды. Осыған орай барлық ресурсты дереу жұмылдырдық. Қостанай облысына басқа аймақтардан техника мен қажетті мамандар уақытылы жеткізілді. Төтенше жағдай министрлігіне, ішкі істер және қорғаныс министрліктері ұлттық ұлан көмекке келді. Бұл жұмысқа орман шаруашылығы мен орман күзетінің жұмысшылары және темір жолшылар тартылды. Қазір төтенше жағдай бақылауға алынды. Өрт болған ауыл тұрғындары қауіпсіз жерге көшірілді. Жедел штаб отырысынан кейін мемлекет басшысы төтенше жағдайлар министрлігі өрт сөндіру бөлімшелерінің жеке құрамымен кездесті. Қостанай облысында Бағаналы ауылына қауіп төнді. Желдің күшеюіне байланысты от орман алқабынан елмекенге қарай ойысуы мүмкін. Қазірдің өзінде екі жерде өрт ошағы анықталды. Ауылды қорғау үшін бірқатар күш құралдары мен қажетті техника топтастырылып жатыр. 11 адам қазбасы елмекеніне эвакуацияланып, мектеп интернаттарға орналастырылуда. Оқиға орнында 24 бірлік техника, 4 әуе кемесі, жүздеген адам жұмыс істеп жатыр. Құрметті көрермен, хабарымызды тікелей эфирде әрі қарай жалғастырамыз. Мемлекет басшысы Аманқарағай ауылының аумағын аралады. Президент Әулиекөл ауылындағы мектепте орналасқан эвакуациялау пунктінде зардап шеккен азаматтармен кездесті. Гуманитарлық көмек тарату орталығына да барды. Кездесуде Қасым Жомарт Тоқаев үкімет қиын жағдайды еңсеру үшін барлық шараларды қабылдайтын, алдағы 2,5 айда зардап шеккендерге жаңа үйлер салынатынын айтты. Сондай-ақ еріктілермен әңгімелесіп, оларға көрсеткен көмегі үшін алғыс білдірді. Қостанай облысындағы өртпен күреш жұмыстары жалғасып жатыр. Ондағы қазіргі ахуалды оқиғаның басқасында жүрген әріптесін Талғатбек Әбдіғожа баяндайды. Құлақ түрейік. Қазір енді өрттің таралуы сәл бәсеңдеген сияқты. Кеше кешкісін мысалы 8 өрт ошағы анықталған болса, түні бойы мынау өрт сөндірушілер тілсіз жаумен күресіп, оның 5-еуін өшірген. Бірақ дегенмен де бүгін таңғы уақытта Бағаналы елді мекенінің жанынан тағы бір өрт ошағы анықталды. Дәл қазіргі сәтте 4 өрт ошағы мен мынау өрт сөндірушілер, құтқарушылар күресіп жатыр. Енді біз қазір Аманқарағай елді мекенінде тұрмыз. Дәл осы елді мекеннің іргесінде мынау орман өртенген болатын және осы орманның жанында тұрған бірнеше үйді өрт шалған. Қазір ол кезде тұрғындардың көбісі эвакуацияланған болатын. Қазір тұрғындар үйлеріне келіп, енді қалған не қалды соны жинап көріп көз жеткізіп жатыр. Ал өрт бұл жерде толық сөндірілген, бірақ кейбір жерлерде әлі де түтіннің бықсып жатқандары байқалады. Соны өшіру үшін бірнеше өрт сөндіру машинасы және арнайы мамандар келіп, мына үйлердің қаншалықты зақымданғанын, қандай
жаңағы мүлкі бүлінгенін, қандай мүлкі қалғанын, осының барлығын тексеріп, жазып, суретке түсіріп, осындай зерттеулер жүргізіп жатыр. Сондай-ақ мына өртпен күреске маңайдағы аудандардан, облыстардан көмек келіп жатқаны белгілі, солардың арасында еріктілер де бар. Жағдай өте аянышты. Мысалы, кейбір кісілердің көлігіне шейін өртеніп кеткен. Енді тұрғын үй болғандықтан, ауылдық жер болғандықтан, бұл үйдің ішінде көбісі газ қолданады, газ баллондары. Мына өртке байланысты жаңа байқадық, көптеген үйлерде газ баллонының жарылғанын да көрдік. Сондай-ақ мына жердегі тұрғын үйлердің көбісі жаңа каркас ағашпен, қамыспен жасалған болғандықтан, мысалы, мынан сыртқы беті кірпіштен құрылған және ішкі қабырғаларының барлығы каркас болғандықтан, олардың түгі қалмай өртеніп кеткен. Енді қазір өрт сөндірушілер, құтқарушылар осы жерде мамандардың барлығы жаңағы бықсып жатқан жерлерді өшіруге барынша күш салып жатыр. Қай жерде түтін шығады, сол жерге барып су шашып, жаңағыдай көміп немесе басқа да әрекеттерін жүргізіп жатыр. Шығыс Қазақстан облысы Алтай ауданында таудағы өртті сөндіруге Ми-8 тікұшағы тартылды. Ал Ан-2 ұшағы өрттің аумағы мен бағытын әуеден бақылап жүр. Өртеніп жатқан жерге ең жақын ауыл 25 шақырым жерде орналасқан. Қазір 300-ден астам құтқарушы мен еріктілер жалының бетін қайтаруға күш салып жатыр. Тілсіз жау 167 гектар аумақты шарпыт. Айта кетейік, облыстық төтенше жағдайлар қызметі өртпен 2 тәуліктен бері күресіп жатыр. Таудағы қураған шөпке от тиіп, кейін бой бермей кеткен еді. Өрттің аумағына ең жақын орналасқан елді мекен бұл 25 шақырым аумақ жақын арада орналасқан, бірақ та осы елді мекенге ешқандай қауіп жоқ. Осы өртті сөндірудің дегі ең бір қиыншылық осы жердің таулы аумақта болғандығы және ол жерге арнайы техниканың жете алмауы. Орман ішінде қасақана от қойып немесе жасыл желекке зардап келтіргендерге қатаң жаза қолданылады. Қазақстанның ішкі істер министрлігі таратқан ескертуде бұның ауыр қылмыстар қатарына жататыны айтылған. Қылмыстық кодексінің 341-ші бабына сәйкес орманды әдейі өртегендер 8 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Оған қоса дүние мүлкі тәркіленеді. Умышленное уничтожение, повреждение деревьев. Орман және тоғайдағы ағаштар мен бұталарға от қойып, немесе басқа да жолдармен оларға зиян тигізу, сонымен бірге зиянды қалдық төгу, бұның бәрі қылмыстық кодекстің 341-ші бабы бойынша ауыр жаза саналады. Қылмыскерлер 8 жылға қамалып, дүние мүлкі тәркіленеді. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы, келесі сағаттарда қайта жүздескенше.